Құда, құда, құдалар келді, құдалар, бірге болайық мәңгі құдалар. Құда, құда, құдалар, ізгі құдалар, тәңірім қосқан бізді құдалар. Аңсатып елге келгенде әкеңнің бары жақсы екен. Екі құданың нәсіп етті, екі құдағиымды нәсіп етті. Рахмет. Бір апта болды. Асыл аналар, осы Жанбабыр әулетінің үлкен ақсақалдары, әзиз аналары, жайылып, жастық иіліп, көрпе болып жатсыздар. Алладан қайсын. Қазақ айтады, той құдайдың қазынасы депті. Жұптанып неке осы күнге дейін қиылып кепті. Ақ бұйрығы деген бар, құлақ қойсаңыз келіске, нанып болмайды теріске. Адам ата жұптанып Хауа анамызды алғанда некесін қиған екі періште. Сендерге періште аумин десін, бақытты болыңдар, ғұмырлы болыңдар. Біреудің тойын басқарған оңай екен, өз тойыңды қиын екен. Шын жүректен айтып қабыл алыңыздар. Каналға тіркеліп, лайк басып, комментарий жазыңыздар. Сіздерге де осы той жұғысты болсын.